100 реал жоқ, мына 60 реал. Төртеу алып, бесеу алып тұр ғой, бес зат алып тұр ғой. Шымкенттік Арабияда да шымкенттік болып қала береді. Екі жігіттің Сауд Арабиясындағы саудаласуы көпті қызықтырды. Түрлі айла тәсілден кейін саудагер Мұхаммад 100 реалға сататынын 60 реалға берді. 160 реал беріп тұрмыз. Ұят болады, ұят, ұят ұят болады, ұят болады. Енді бұл дүкенде мынандай белгі тұратын секілді. Екі жігіттің дүкенге кіргеніне бірнеше минут қана болған шығар. Сонда да родной ғой. Мұхаммад, нормально. Барака. Негізі мұны ұят әрекет деп ойлап қалмаңыздар. Қазір Сауд Арабиясына мұсылмандар барша әлемнен умра сапарына аттанды. Ал ислам қағидаттары бойынша саудаласу сүннет амалдардың қатарында. Бастысы, саудагер ренжіп қалмаса болды. Ал Мұхаммад